Еба, бітті, летсплей бітті. Еба, қараңдар, қалай көрінетінімізді. Мына жаққа қону керек сияқты, әдейі платформа жасап қойған. Хей, сәлем достар, сіздермен мен Қанат KZ. Бүгін біз, достар, үлкен чанктың 6 бөлімін түсіретін боламыз. Ал біз видеоны бастайық. Достар, видео бастамай жатып лайк басып, коммент жазып, тіркеліп кетейік. Өйткені бұл бөлімде бізде осы адский биомға баратын боламыз. И ар жағында эндский биомға баратын боламыз. Бұл соңғы бөлім сияқты. Қазір анау эндский арал болса, и ана край ашылып тұрса, бізде ғана 8 огненный порошок бар. Сонымен біз ұтуымыз мүмкін. И мен ар жаққа жол жасап бастаймын міне мына жаққа. Достар, қараңдар. Еба, мына жақта бізде үлкен, походу, данж ба бір нәрсе бар сияқты. Қараңдар, бұл жақта алмаз, железо деген жоқ, бірақ шахталар бар и кварц бар міне. Мына жақта кварцтар толып жатыр. Кварцпен андай үйлер істеуге болады. Хай-тек үйлер салуға болады. Мына жақта магма. Ух, міне, өттім. Келдік міне адскийге. И көмір бар мына жақта. Еба, көмір керек қой. Көмірмен печке бір нәрсе күйдіре аламыз. Мына жақта бәрін алып алайық. Қазір көмірдің бәрін алып алайын. Сол кезде кездесетін боламыз. Мына жақта қараңдар, достар, лава бар. Лавадан былай көтеріп кетейік. Так, ана синозомбилерді ұрып қоймайық, а то бізге жабылып кетеді. Шакалдар сияқты. Мына жақта тағы біреу бар екен. Анда ар жағы шынымен энд па, сондай сияқты ғой, эндерняк қой, мынау блок эндерняк. И кеш болып жатқан сияқты, иә. Мына аспанды қараңдар. Достар, мен аспан деген текстура өткізіп аламын, міне аспанды өзгертеді, бұлт деген. И сонымен өтетін боламыз бұл бөлімді, соңғы бөлімді, походу. Қазір шахтаға түсетін жерлерімді кесіп-кесіп монтажбен көрсететін боламын. Ал кеттік. Қараңдар, міне бізде және айтқан үлкен тесік бар ғой, міне сол. Мына жақта екі данж тұр, сразу қасып тұр. Походу, некі сияқты, скелеттерді, қара скелеттікі. Сандық. Ух, мына жақта тағы да көмір бар. И мынау, о, алмаз, көмір. Достар, мына жақта портал бар екен. Атқа апаратын портал жасап қойыпты авторлар. Бірақ оны жақпаған. Біз жағуымызға болады. Айба, мына жақта бізде незерит тұр. Бірақ незеритті қаза аламыз біз кәдімгі. И опа. Қазылады екен. Қазір бәрін қазып алып, алмазный сеттер жасап алайын. Жоқ, оған алмазный сетке не керек екен ғой, бір стол керек қой. Қылдыратын. Сондай стол жасау керек болады қазір. Кейін алайық. Негізі бізге просто бір 7 ақ незерит керек болады. Өйткені оны бір алмаз, бір блок алмазға ауыстыра саламыз ғой. Не бар мына жақта алатын? Мына жақта незеряктар бар екен, былай алып алайық. Бірақ мына жақта өсе берсін, маған керек емес қой, не үшін керек? Лава бар, лаваның астында дым жоқ. И мына жақта мынаны жағып көру керек екен, иә. Может, авторлар ар жағында тағы да чанктер қойған шығар. Қане, мында огнево бар екен ғой, айтпақшы. Кәдімгі кірейік. Қай жақтан шықты огнево? Кірдім и қандай қай жақтан шықты? Кәдімгі, походу, кәдімгі аттан шыққан сияқтымыз ше. Мына жақ қызық емес. Мынау вулкан ғой, иә, мынау вулкан шынымен. Ішінде бір нәрсе болуы мүмкін, айтпақшы, авторлар тығып кетуі мүмкін ғой. Бармай жатып, біз незеритный броня, незеритный заттар жасап алайық. И қазір незерит жасайтын стол, опа, синозом шықты. Қазір незеритный стол жасайтын боламын. Достар, қараңдар, міне былай жасалады екен. Бізге 2 железо керек. Мен сандығымда о бар екен. И так жасайық, біреу. Біреу шығады екен. И о, міне. Мына жаққа бізде незерит қоямыз. А, жоқ, а, айтпақшы, бізге андай не керек қой, көтеретін ше. Бірақ ол осы чанкта қоймаған сияқты, ұмытып кеткен сияқты ше. Ондайларды мен вообще көрген жоқпын, ондай төртбұрыштарды. Қазір творческийден алсам, дым болмайтын шығар деп ойлаймын, иә. Қарсы болмайтын шығар деп ойлаймын. И кеттім алайын. Достар, міне алдым. Так, и міне ол мынау үшін керек қой, міне. Мысалы, мына жаққа незерит қояйық та, и мечті қоямыз. Міне незерит қылып береді. Мынаны кирканы незерит қылып береді. Бронялар алайық, және броня көрдім мен. Міне. Қандай қанша броня жасаған. Оп. Оп, и міне. Қандай алдыңғы бөлімде біз миллиард броня тапқан едік қой, алмаз. Алмаз тапқан едік, 1000. И соның арқасында біз заттар жасай алатын боламыз, незеритный. Тамыз киіп көрейік, қалай көрінеді екенбіз біз. Еба, қараңдар, қалай көрінетінімізді. Астында тұрған ара не тұр ғой, аяқ киім сол көрініп тұр. Мына жақта белімде тұрған, иығымда тұрған шөп көрініп тұр, ағаштар. Ну, нормально. Енді мен енді ешкім өлтіре алмайтын болады. Мә, ананы қараңдар. Достар, осы жаққа дейін көріп жатқан болсаңдар, мен аны сұрақ. Осы аспан текстур пак тұр ғой, міне, осы аспан. Айын қарағанда өте әдемі, көріп тұрғандарындай. И осы текстур пакты мен описание қалдырайын ба, қалдырмайын ба? Кім комментарийға қалдыр деп жазады, соны қалдыратын боламын. Айтқандарындай. Жол жасақ, бізде 50 бар. И жететін сияқтымыз кәні. О, энттан әдемі болып жанып тұр. И мына жаққа қону керек сияқты, әдейі платформа жасап қойған. Пойыздың жолы сияқты екен. Хоп. Қайтатын жол. Қайта аламыз. Мына обсидиан бар екен. Атқа баруға болады. Бір атқа бармаймыз. И мына жақта эндерменнің несі данж тұр. Мына жақта не бар? Мына жақта дым жоқ. И кәне не бар мына жақта? Аспанда бір чё-то бір данж тұр. Соны барамыз қазір. Мына жақта спавнер толып отыр эндерменнің. Кәне үстіне барып көрейікші. О, келдім. Скелеттің данж тұр мына жақта. Сандық, о, алмаз, картошка. И сенің кесі. Болды. Керек емес қалған. Так, мына жақта тағы сандық. Опа, мына жақта эндерник тұр. Данж тұр мына жақта, солардың походу. Жоқ, скелеттер тұр. Не алып тұр онда? Короче, мына эндерменді ше мыналар жек көреді. Мына эндермен тасу керек. Опа, сандық ашып жатыр мына жақта тұрып. Свет, палка. Мына жақта торговаться бар ма екен, көрейік. Жәнегі данжда болмады. Жәнегі биомда. Хоп. О, ішіне кірдік. Не бар мына жақта? Айбай, мына жақта лава бар екен. Бәрі лава. О, итер жерін көрінді ма? Иба, түсір лава итер жеп жатыр. Тағы итер жатыр. А, үстінде тұр ғой міне. Не, эндер. Чешуйница үстінде тұр. На, коронах. Мына жақта данж бар ғой, точно. Одан өлтіріп отырмын. Жақсы болды, не іздейтін киімдер жасағам. Ей! Толтырып әкелдім полублоктар. И біз итер емес болды. Тағы да. Не қараңдар, эндермик пен чешуйницаның үй түріне. Мына жақта чё-то бір нәрсе тұр, а? Біреудің несі тұр. Чешуйница. Так, қоямыз. Мынасын тастайық. Чешуйницанікі. Мынау да чешуйница. Толып отыр чешуйница. Опа, мына жақта бізде рамка және айтқанымдай. Өзі чешуйница қаяқтан шығады десем. Ей, лава мен бетіме барып ақты соның арқасында. Енді қараңдар, бізге эндермендерді өлтіріп, біз эндермендерді өлтіру керек. Қараңдар, эндермен қаяқтан шығып жатыр. Достар, мына жақта скелет жүр. Астында. На. Крипер. Опа, спаунер зомбидің. Эндермендікі, ой, бекер. Сандық. И, дым жоқ. Қоспаған. Автор ұмытып кеткен. Так, мына жақта, мына жақта эндермен шыға берсін. И, о, мына жақта андай заттар бар хотя бы. И маған эндер жемшік табу керек. Міне, кімдерді өлтіру керек эндермендер. На, өлтірдім міне. О, эндер жемшік. Не, не, аламыз. На, не, ух, хмазық. Кесел, на. И? На. И? О, шықты. На. Значит, біз тығылмауымыз керек қой, олар тығыл. Керек қой. Олар жоқ болып кеткен жоқ. О, үшеу. Так, қанша жасап жатқанбыз көрейікші. Қандай мен верста әкелдім. И, міне, бізде так, үшеу ақ шықты. А бізге 12 керек, иә? Йо, мына бізде берген жоқ автор 12. Бізге 8 ақ берді. А бізге 8 керек. На, на. Достар, қандай финальный момент. И, е! Қазір барлық драконды қыратын боламыз. Бөлім соңғы болды, 7-бөлім. Достар, Көргендерің рахмет. Осы летсплейді до конца көргендерге. Кім до конца көрсе, осы летсплейді, соған рахмет. Кім до конца көрді, соны плюс қойып кетейік комментке. Осы жаққа дейін көріп жатсаңдар, о, дракон края дейді қазір. Драконның жағын айырып жіберетін боламыз. И садақ алмаппын ғой, міне. Қазір садағымды алып келейінші барып. Достар, әкелдім садағымды. Так. И ана жақта біреу жарылып қалған ба сонда? И мына жақта бәрі жарылып қалған. Міне, қараңдар. А, жоқ, жарылмаған, просто чанк толмай қалыпты. Қараңдар, міне, 2 стак оқ бар. Алдыңғы бөлімде жиналған. И мына тимеді, мынау. Мынау кетті. Мынау кетті. Ей. Так. Мына кетті. Кетті ма? Иә, жарылды. Мына жақта да бар екен что-то. О, атты. Еба. Мынау жаман қалыпты ше. Адам өлтіріп жіберді что-то. Мына жақта бар сияқты ше. Ей, атты. Қатып кетті что-то. Так, блоктарымды алайын жинаған. Мінейік. Былай мініп кетейікші. Ай, дуалға мініп кетейік мына жаққа. Қандыр міндім темірге. И ұшып кетпейік. На, о, жақсы жерге тұрып алдық. Так, ана жаққа атамыз. Оп, мә, дәл тиді. Ана жерге атам. Тиді. Мерген ғой. Тиді. Тиді. И тиді ма? А, тиді, енді тиді. Бәріне тигіздім. Анаған тигізу керек, ол ар жағында. О, мүмкін. Еба. Көрдіңдер ме қалай мінгенімді? Сол тек. Так. Мынаны сындырамыз соңғысын. Ана қыпа отыр. О, сындырдым. Ең бастысы, ең бастысы. Енді жайлап түсеміз. 320 сол. Мынаны қарашы, мынаны ашылып тұр маған. Су да жоқ қылыш. Қонды, қонды. Так. Мен эндермен оған шабуылдап отыр. Әшейін, әшейін. О, так, қонды. О, ұр. Мен қараңдар, оқ қуат отырмын. Тимейді. Тимейді, қараңдар. Драконға. Анда эндермен ұрып отыр ол астына. Өлтір, өлтір, өлтір. Өлтір, астынан ұрамыз. О, тұр. О. О. Так. О. Ей. Что-то. Так, тұр. О, мына жерге атты енді артынан. Артынан өлтіру қиын, өйткені үш жүр мүмкін. Арттан ұрсаң. Қыпсана құтты алыпты. Құтты алыпты. Тұр, өлтір, өлтір. О. На, ей. Хоп, оп, оп, хоп. Ей. О, ұттық дракон. Yes! Еба. Бітті. Жаңа үлкен чанктың летсплей бітті. 7-ші бөліммен аяқталды бізде, достар. Кім осы жаңа чанк до конца көрді, соған көп рахмет. Қолдап көргендеріңе, просмотр жинатып, лайк басып, коммент жазып көріп кеткендерге көп алғыс. Жаңа чанк бітті. Ең жақсы. Ал сау болыңыздар. Интро.